Баршаңызға сәлем. Бүгінгі сабақта кик соққысын қарастыратын боламыз, яғни толио чаги. Тайквандода толио чаги деп аталадым. Өте күшті қатты соққы, тізені шығару, айналу және шет жаққа соққы арқылы жасалады. Қараймыз, ең бірінші мен оны көрсетемін, кейін қалай жасау керектігін және бұл соққыны жасау барысында қандай қателіктер жасауларыңыз мүмкін екендігін айтатын боламын. Толио чаги соққысы бастапқы қалып, аяғымызды артқа қоямыз, сәл отырамыз да тіземізді қырмен шығарамыз. Міндетті түрде сүйенші аяғымызды да бұрамыз, және аяғымызды қайта жинаймыз. Қараңыз, бір, екі, үш. Енді келесі аяққа ауысамыз, бір, екі, үш. Тағы бір рет қараймыз. Оң аяғымыз артта, қолымыз бастапқы қалыпта, аяғымызды шығарамыз, бір тіземізді биігірек көтереміз. Тізе қай жаққа бағытталып тұрса, сол жаққа аяқ бұрылады. Екі, үш, төрт. Тағы да бір рет. Бір, екі, үш, төрт. Сол жақ аяққа ауысамыз. Денені де бұрамыз, міндетті түрде дем шығара отырып, престі қатайтамыз. Бір, екі, үш, аяғымызды жинаймыз, тіземізді шығарамыз. Бір, екі, үш, жинаймыз. Бір, екі, үш, төрт, дем аламыз, керемет. Дем аламыз, дем шығарамыз. Керемет. Жаттығу барысында міндетті түрде соққыдан кейін тізені астыға емес, өздеріңізге қарай шетке жинаңыздар. Тағы бір рет тіземізді жинаймыз. Сүйеніш аяғымыздың табаны соққыға бұрылып тұр. Қараңыздар, егер оны жан жаққа жасайтын болсақ, оң жаққа 1, 2, 3, 4. Сол жаққа 1, 2, 3, 4. Тағы да қайталаймыз. 1, 2, 3, 4. Дем аламыз, дем шығарамыз. Дем аламыз, дем шығарамыз. Ал кеттік. 1, 2, бірден созылу жаттығуларын жасаймыз. 3, 4, 1, 2, 3, 4. Керемет. Обязательно потянитесь. Соққыдан кейін бұлшықеттер қысылып қалмау үшін міндетті түрде созылыңыздар. Тайквандода аяқтың жоғарғы соққы техникасы өте жақсы бағаланады, сондықтан созылуға көп көңіл бөлу керек. Жоғарғы, ортаңғы және төменгі деңгейлерде соққы осылай аяқ саусақтарының жастықшаларының көмегімен жасалады. Үлкен саусақтарды өзіңізге қаратасыз, міне, дәл осылай жасалады. Егер сіз спаррингте болсаңыз, қарсыласыңыз келе жатса, аяғыңызды шығарып, аяқтың алқымымен соққы жасауға болады. Соққы жасаған кезде міндетті түрде табаныңызды созыңыз. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Тізе, соққы, тізе, өзіңе. Тізе, соққы, тізе, өзіңе. Үй тапсырмасы оң және сол аяқпен оң жаққа және сол жаққа 10 реттен жасау керек. Кейін ортаға аяқтың бұрылуымен қосып жасаймыз 10 реттен, сол жақ аяққа ауысып тағы да 10 реттен жасаймыз. Міндетті түрде жамбасымызды тартамыз, бұлай болмау керек. Бұл үлкен қате болып саналады. Яғни, міндетті түрде жамбасымызды созамыз. Қолымызды босатпаймыз, міндетті түрде соққыға дайындаймыз. Бір. Сіздермен болған Светлана Кан, келесі кездескенше, күн жақсы.